А тут у нас делать? А, а со, я думала, ты будешь сейчас резать. Резать тоже будем там. А, и одел-то. Вон чё. Эй, Қазақстан келді. Қазақстан келді. Етті қарашы. Етті қарашы. Давай, садись. Оделся. Сорпа. Ich habe mich hier falsch hingesetzt. So, Das sieht lecker aus. Das ist jetzt ein echtes Шужук, nicht das, was ist wir. das hier? Das ist jetzt Rase. Скажите, из Казахстана привезли. Сейчас я тоже скажу. Біз бүгін бұл тасырғанда заман үлкен ағамыз Қазақстаннан келді, Риза келді. Сартыққа үлкен рахмет айтамыз. Су болыңдар. Бала шақтарың аман болсын. Как сказать тебе? Денсаулықтарың Иә, мықты болсын. Денсаулықтарың мықты болсын. Германияға келсеңдер де біз риза боламыз. Үлкен үлкен рахмет. Ей, молодец, айтқан келсін. Айтқан келсін. Ал енді алып қойыңдар.